Саламат сана студенттер, компьютерлік желілер пәні бойынша дәрісіміздің тақырыбы желілер бойынша әрекеттерді жеткізу. Дәріс барысында қарастырылатын сұрақтар, тақырыптар, каналдар коммутациясы, пакеттер коммутациясы және стандарттар спецификасы. Енді бұл жерде паблик свичтелер. Телефон нетворк деген бұл енді мәліметтерді өткізу үшін қарапайым сынды телефондық аппараттар, яғни мини АТС және мәліметтерді тасымалдау құрылғыларын пайдаланатын желі болып аталады, яғни бұл жерде жалпы ортақ телефон желісі. Мұнда сигналдарды өткізу бір ғана әмбебап байланыс линиясы арқылы жүзеге асырылады және басқа коммутация жүйесінен адресат коммутациясы жүйесіне жүргізіледі. Бұл процесс коммутация немесе байланыс жүйесін байланыстыру барысында барлық әрекеттесіп тұрған байланыс каналдарын алып тұрады. Бұл енді аналогты телефон желісі болып табылады. Бұл желінің артықшылығы болып, оның қолданысы жиі әрі арзан бағасы саналады. Бұл желіге қосу үшін тек қана модем қажет. Яғни бұл аналогты телефон желісі, бұл бұрынғы біздің дауыстық байланысына телефон желісі ретінде мысал келтіруге болады. Сондықтан жоғарғы жылдамдықты информация жеткізу үшін бұндай байланыстар жеткіліксіз. Сондықтан олардың өткізу қабілеттіліктері шектеулі. Сонымен қатар ең қажетті фактор телефон линияларының сапасы болып табылғандықтан бұл аналық телефон желісі арқылы байланыстың сапасы төмен, сондықтан бұларға сапалы модемдер қажет. Сапалы модемдер түріне өткізу қабілеттілігі 56 килобит секундқа тең болатын модемдер жатады. Әдетте олар ақпаратты тасымалдау барысында өткізу қабілеттілігі 20 килобит секундына тең болады. Енді аналогтан бөлек қазіргі таңда қолданылатын сандық желі, интегралдық қызмет көрсететін сандық желі, ол сандық байланыс болып табылады. Ол осы аналогты алмастырылып, қазіргі уақытта кең ауқымды көлемді қолданысқа ие. Оның қызметі ақпаратпен қоса дауысты жеткізу үшін сенімді байланыс болып табылады. Оның төмендегідей ерекшеліктері бар. Басқаларға қарағанда бұл сандық желі кең таралған, әрі ауқымды қолданысқа сұранысқа ие. Сосын оның қызмет көрсетуі аналогқа қарағанда әрине сандықтың бағасы қымбаттау, сонымен қатар ол қосымша арнайы қондырғыларды қажет етеді. Сондықтан оның өнімділігімен байланыс линиялары өте жоғары сенімділікке ие. Сондықтан сандық байланыста бірнеше каналдардан тұрады, әрі олардың өткізу қабілеттілігі 64 килобиттан қаратан жоғары болады, әрі олар бір жерге өзара каналдар ұйымдасып, инверсиялық мультиплексор тәсілі арқылы бір-бірімен жалғанады. Бұл кезде олардың манағы ең өткізу қабілеттілігі бір-біріне қосылып, жоғарғы жылдамдықты құрайды. Сондықтан олардың өткізу қабілеттілігі 64 килобит секундқа. Енді осы дәріс аясында екінші тақырыбымыз стандарттар спецификасы. Бұл енді стандарттар спецификасы желінің физикалық компоненттеріне арналған стандартты анықтайтын болғандықтан, бұл жерде бұл компоненттер АСИ үлгісінің физикалық және каналдық деңгейін жататын желілік карта және желілік тасымалдаушы нетворк медиа солардың компоненттерінен тұрады. Бұлар өзара адаптерлық байланыс арқылы орнатылады және деректерді жіберу механизмін анықтайды. Бұл енді стандарттар спецификасы каналдық деңгейде екіге бөлінеді. Local Limit Control – логикалық байланысты басқаратын ішкі деңгей, және Media Access Control – мас деп айтамыз, құрылғыларға қол жеткізуді басқаратын ішкі деңгей. Мысалы, IP address tab деген кезде компьютердің IP address-ын табасыз, сосын ішкі желісі осы мас деп айтамыз, сол ішкі деңгейі беріледі. Енді осы стандарттар спецификасы негізінен 12 стандартқа бөлінеді, бірақ біз қазір
маған жеке жеке тоқталып, бір екеуін атап кетуге болады. 802.1 стандартты нетворкинг. Мәжит бұл жерде сеттерді біріктіру. Мас деңгейінде желінің басқару механизмі тапсырма керек. Сосын негізгі ұғымдар, желіге қатысты анықтамалар, жергілікті жерге ортақ мінездемелерді талаптар, сонымен бірге логикалық адрес, олардың физикалық адресіне және керісінше өзгеруі мүмкін болатын каналдық деңгейдегі бағыттардың өзгерісі келтіріледі. Келесі стандарттар спецификасына 802.2 мысалы. Логикалық линкодер, логикалық байланысты басқаруда. Бұл кезде АСИ үлгісі каналдық деңгейде ішкі деңгейінің жұмысын істеуін анықтайды. Және ортаға және желілік деңгейге қол жеткізу әдістері арасындағы интерфейсті қамтамасыз етеді. Келесі үшінші стандартта ол интерфейс Multiple Access Ways Collection, Collision, LANs, Ethernet. Бұларда өзара көптеген қайшылықтарды анықтау үшін Ethernet желісіне көптеген қол жеткізушілік мағынасында. Яғни шеңдік топологияны қадағалау мен қайшылықтарды анықтаумен қатар ұжымды қол жеткізуде қолданылатын желі үшін физикалық деңгей мен MAC ішкі деңгейін анықтайды. Бұл әдістің прототипі қолжетімді әдіс ретінде, мысалы, прототипі немесе аналогы соған ұқсас стандарт ретінде Ethernet стандартын технологиясын атауға болады. Енді сол стандарттар технологиясына сәйкес бұл жерде мынадай төмендегідей сипаттамалар көрсетілген. Енді бұларға жеке-жеке тоқталатын болсам, 100 BASFX деген көп модаль.